Хабарымыз жалғастырамыз. Ынтымағы жарасқан отбасы. Осындай атаумен қаламыздағы облыстық тарихи өлкетану музейінде отбасы күндерін алған кеш ұйымдастырылды. Шараға көпбалалы жанұялармен қатар бір салада қызмет ететін ерлі зайыптылар мен жас отбасылар қатысты. Мақсаты отбасылық құндылықтарды, ерлі зайыптылар арасындағы сыйластық пен татулықты жастарға насихаттау. Отан отбасынан басталады, ал отбасы ұлттың тірегі. Бұл ретте неке мен отбасы институтын қалыптастыру, отбасылық құндылықтарды өскелең ұрпаққа түсіндіру аса маңызды. Қаламыздағы облыстық тарихи өлкетану музейінде ұйымдастырылған ынтымағы жарасқан отбасы атты кеш осы мақсатта қолға алынған болатын. Оған қаламызда отбасы саясатын іске асыру бағытында жұмыс істейтін ұйым өкілдері мен колледж студенттері шақырылды. Мұндағы біздің мақсатымыз да көпбалалы жас семьяларды, көпбалалы ата-аналарды қаламызда біреу білсе, біреу білмейді. Жастарға тәрбие көрсету, жастарға, жас ұрпаққа тәлім тәрбие беру. Ынтымағы жарасқан отбасы кешінің құрметті қонақтары ретінде бір салада қызмет етіп жүрген Дариға жастар театрының әртістері Әмірхановтар отбасы, өнер жолындағы жас отбасы Төлеубаевтар мен көпбалалы жанұя Мұқашевтар отбасы шақырылды. Кеш барысында әр жанұяның фотосуреттері көрсетіліп, олар туралы ақпарат берілді. Бүгінде 4 ұл 4 қыз тәрбиелеп отырған Мұқашевтар әулеті отбасын 1996 жылы құрыпты. Балаларының ең үлкені 21 жаста болса, кенжелері 11 айда. Отбасындағы басты құндылық ол отбасы мүшелерінің бір-біріне деген сыйластығы мен сүйіспеншілігі, дейді Оксана Мұқашева. Цель нашего участия әр шараға үлкен қызығушылықпен қатысамыз. Отбасымыздың құндылықтарын насихаттап, жас отбасылармен тәжірибемізбен бөліскіміз келеді. Қандай да бір қиындықтарға мойымай, қарым-қатынастардың беріктігін сақтау әр ерлі зайыптының мақсаты. Өмірде түрлі жағдайлар болады, бірақ оның барлығы өткінші, төзе білу керек. Балаларымыздың барлығы түрлі шараларға белсенді қатысады. Спортқа деген қызығушылықтары жоғары. Біз де еш шарадан қалыс қалмауға тырысамыз. Кеш барысында жастар меймандарға түрлі сауалдар қойып пікір алмасты. Отбасы мүшелері әннен шашу шашып, өнерлерін ортаға салды. Соңында әр отбасына музей тарапынан бағалы сыйлықтар тарту етілді. Гүлназ Қаукен, Ержан Мағзумов, Семей телеарнасы.